Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын, армысыздар, қадірменді көрермен. Эфирде Емен жарқын бағдарламасы. Студиямыздың бүгінгі қадірменді қонағы елімізге белгілі спорт қайраткері, Мәскеу олимпиадасының жеңімпазы Жақсылық Үшкемпір ағамыз. Ағай, арнамызға қош келдіңіз. Жақсылық ағай, енді мынау сіздің мынау күреске келу жолыңыздың өзі қызық. Бәрі қалай басталып еді? Енді бәрімізде ауылдан өстік қой енді. Ауылда ол кезде Жамбыл облысының бұрынғы Свердлов ауданы, қазір Байзақ ауданы ғой. Таласты бойында өмірге келгенбіз. Тегістік деген ауылда туғанбыз. Ауылда 5-ші кластан бастап осы Әбілсейіт Айхановтардың 60-шы жылдар шығып жатқан кезеңдері ғой енді. Аманжол Бубаев деген, Шіркінай, соның жаңағы кітап, бірақ кітап болады ол кезде. Қажымханның кітабы. Сол қажымханның кітабын оқимыз, шіркін сондай спортшы. Ауылда күрестіміз қашасы жоқ қой. Сондай бір күресші болсақ, балуан болсақ, атымыз шықса деген қай баланың болсын арманы ғой енді. Шаңды бұрқыратып. Шаңды, ол кезде жолда жоқ, түктер жоқ. Бір машинист артынан түгелін бұрқырап шаңның астында жүгіріп жүреміз ғой. Бірақ Таластың бойында мен күнде судың ішінде өстім. Суды өте жақсы көрдім. Сол кейінгі кезең соның бәрі пайдасы дейді ғой енді. Семейге оқуға түсіп 1968 жылы. Сол оқуға түсіп, сол жақта күресті бастап кеттім ғой енді. Бірінші курста оқып жүрген кезде. Енді ол орысша ғой барлығы. Мен қазақша орысша білмеймін. Содан жаңағы зачет физкультурадан, шаңғыдан мен ала алмадым. Зачет ала алмадым. Одан кейін алды да жаңағы бала күресіп жатыр екен, осындай үлкен кең зал. Соның ішінде жаңағы 100 шақты бала күресіп жатыр. Соның мен жаңа кілемді тігіп отырғанбыз, ескі кілем ғой ол кезде. Соны тігіп бір жаңағы бір бапкеріміз келді де, аты жөнін ол кезде білмеймін ғой, кейіннен білдім ғой. Өзі кореец жігіт екен, жаңағы Сурдоғының мастер спортасы, өзі еркін күрестен жаңағы бапкер екен сонда, мұғалым. Соны біреуін мен айтты, мына жеңесің ба мына баланы, мен саған зачетін көмектесемін деп. Ойбай жарайды. Әрине де біреуін жеңдім, екіншісін, үшіншісін. Сол жерде енді ауылды күрескенмін ғой енді. Үшеуінде жеңгеннен кейін маған айтты, егер де сен тағы қазір бір 15 күннен кейін осы үстің біріншілігі болады деді. Сонда жеңсең, онда мен сені көмектесіп қойдырып беремін деді. Енді әрине енді ауылға ертең не бетімен барамын, енді құлап кетсек. Жаңағы Үшкемпірдің баласы құлақ кетті деген аты өзі жаман ғой. Намыс қой бәрі айналып келгенде. Сол намыс үшін солдан кейін 15 күннен кейін тағы да жаңағы қаланың біріншілігі болды. Міне өмірдегі содан жеңілмей кеттім ғой. Кейіннен жаңағы грек ол сүйсем, ол мен барғаным ол еркін күрес екен. Ал енді еркін күрестен грек рим күресіне ауысуы, ол кезде классикалық күрес деген болды. Классика деп айтады ғой сол кезде. Сол 70-ші жылы 69 енді, бір жылдан кейін ғой мен республиканың біріншілігіне қатыстым. Сол кезде бірінші орын алдым мен. 1976 жылғы Монреал олимпиадасына да қатысуыңыз керек болатын. Соған енді негізі қатысуға үмітті болыпсыз. Бірақ сіздің орныңызға сізден одақ көлемінде жеңіліп жүрген Алексей Шумаков деген балуанды жіберген екен. Сол кезде сіздің көңіліңіз қалғаны соншалық, тіпті бір үлкен спортты тастап кетсем бе екен дегенде бір ойыңыз болған екен. Сол ойдан кім қайтарды сізді? Әрі бұның бір тарих қой енді. Сол кезде мен шынды да әділет спортта да жоқ екен ғой деп. Мен Сауда одағының чемпионы болдым ғой. Мен 6-шы спартакиаданың чемпионы болдым да, және параллельно Сауда одағының чемпионы бар, ол 75-ші жылы осы неде өтті. Алматыда өтті, Балуан Шолақта қазіргі. Сол кезде мен чемпион болдым жаңағы. Содан мені алмай, сен әлі жассың деді ма, сондай бір сезім болды ма. Монреалға Рязанцев, Назаренко, Быков үшеуі кетті. Соның Рязанцев пен Быков екеуі олимпиадада чемпион болды да, Назаренко екінші орын алды. Ал мені алмады. Сол жыл мен содан өкпеледім де, 3 айдай бармадым. Бұл әділеттік жоқ бұл спортта да деп. Содан бір күні Аманша Сесенов Ақпаев министр болған ол кезде біздің спорттың, сол кісі мені бір күні шақырып алды. Жақсылық, сен атаң шақырып жатыр.
сиз бүгүн барамыз дед. Мен таң калдым. Систем биздин ал кезде бир секретар, мына партия Казакстан дейди го, сонун Конаев Дилмухамет Ахметулла. Сол кисиге барамыз дед. Мен таң калдым. Акбай экебиз кирдик. Киргенден кийин саған бір ақталып отырыңдар деп. Жақсылық мен білем деп. Мына министрің айтып отыр деп. Сенен әлемнің олимпиадан чемпион шығады деп отыр. Сен неге сен өкпелейсің? Сен әлі алдыда талай әлемдік додалар бар. Сен егер жақсы күрессең, тағы Совет одағының чемпион болсаң, мен сені қолдаймын. Саған қарап отырамыз саған. Сен өйтіп не алма деді. Менің өзім деді, күнде 4 сағат ұйықтаймын. Күнде осы елім үшін, жұртым үшін, күндіні халқыма қызмет етемін. Ал сен неге өзің тек спортыңды көтере алмайсың сен? Мен саған әрқашанда қарап отырам, тек қана сен жеңсең, арғай бәріңді барасың. Саған өзіңе не керек? Айтшы ал. Машина керек па? Үй керек па деп, мен үйім бар, рахмет. Бірақ машинам тозып қалды дедім. Аманша. Онда жақсылыққа бір мешін алып бердетті. Мен бүгінен бастап, сен бізді қарамағымызасың. Біздің көз қарасымыз саған бұрып тұрады. Тек қана намысыңды ойла, еліңді ойла, жерді ойла, бүкіл елімізге жүлікке қызмет етті деді. Жарайды дедімді кеп, сол шыққаннан мен бір қарат пайда болған деп болды ғой. 77 жылы мен 3-ші орын алдым Совет одағында, 78 жылы 2-ші орын алдым, 79 жылы 2-ші орын алдым, 80 жылы чемпион болдым. Совет одағының. Мінекей қандай. Содан менің ары қарай баруым тағы қиын болды. Олимпиада ойынына. Содан үлкен жиын болды. Мына Стайка деген жер бар Белоруссияда. Ең ақтық Немістанда болды. Сол жерде менің орныма сол Совет одағының 5-ші оралған жігіті Хазарашвили деген болған. Сол жігітті қоямыз деді. Ол жас жігіт, жақсылық енді қартайып қалды деді. 29 жас. Содан сол спорт комитеттің сол несі зампредседателі орынбасары, Павловтың орынбасары біздің Колесов Анатолий Иванович деген болған. Ол Токиода олимпиада чемпионы болған, қазақстандық қарағандылық. Оның 3 дүркін әлем чемпионы болған. Сол кісі жаңағы Москвада орынбасар. Сол кісі айтты: "Мен жақсылықты білемін, жақсы сыйлаймын, міне биылғы Совет одағының чемпионы болған. Егер де бұл чемпион бола алмаса, мен партбилетімді өшіріп жұмыста кетемін" деді. Көрдің бе, әдесінде сол. Жаңағы жиында. Міне сөйтіп Рязанцев бар, мен жағында Псарев деген менің тренерім бар, бапкерім. Сөйтіп мен олимпиада ойынына қатыстым. Бірақ қатысқанда тағы да қиыншылық. Сол менің бірінші кездесуім. Жеребенің өзі қиын болды ғой. Жеребенің бірінші кездесуім 3 дүркін әлем чемпионы, 2 дүркін Еуропа чемпионы румындық Александру деген болған. Оны маған дейін ешкім жеңбеген. Спорт кешені ғой үлкен. 15 мың халық сияқты. Сол 15 халыққа бүйтіп қарасам, жаңағы жақсылық дегеннен құлағым тұрады. Соншалық айқайлаған кезде мен соны бір 10 мың халқы мен бір осы өзіміздің қара көздер бір қазақтар көрінді де, сонда айқаймын. Содан жаңағы намысқа тырыстым, мен жерде мен жеңейін болмаса осы жерде мен өлейін дегендей, сондай тура ниет өзімде болды. Сол намыс деген мінекей. Содан не керек, 9 минутта, 9 минутта мен 9-да 4 есебімен жеңіп, жарты сағат талып жаттым. Шаршағаннан. Шаршағаннан. Бірақ қуанып, қуанып, шаршаудан. Сон бірақ әрең тұрып, өзім-өзім келе бастаған кезде, ол кезде Қуаныш Сұлтанов деген ағамыз комсомолдың бірінші хатшысы Қазақстанның. Сол бірақ жүгіріпбеп айтты: "Жақсылық, қазір Байкен Ашимович келеді." Ашимович ол сол кездегі саммитінің председателі болды. Біздің. Сол келеді деді. Сол бір уақытта енді өзім бір жағына қуанып жатырмын. Бір жағына кісі келді. Сол бірақ келген кісі қара кісі екен, менен сәл ұзынды. Жақсы көп сөйлемейтін, жай сөйлейтін кісі екен. Бірақ та келді. "Жақсылық, қалғылай. Қалай бүкіл мінекей Серік екеуіңе қаншама миллиондаған жанкүйерлер, өзіміздің бауырлар сендерге қарап отыр. Қалай чемпион боласың ба өзі?" деп мені сұрайды да.
Мен айттым, мен жаңа ішімде не тұр ғой енді? Сен айттым. Аринаға дедім. Мен жасым 29-ға келді. Мен алдыңғы олимпиадаға бара алмадым. Енді мына олимпиада қалай мен жеңем дедім. Болмаса осы келемді мен өлем дедім. Сабырсақ деп жаңа. Кісі жаңағы ұстан немен айтып тұрмын ғой сондай тебіреніп. Біліп тұрмын ғой өзім. Бірақ та айтты. Ал енді жақсылық айналайын. Саған не берейік? Не қалайсың өзі? Жанында 20 шақты алыстақпын адамдар тұр барлығы. Сөйген мен айттым, неге бересі айтсам айып етпейсіз бе дедім. Жанында алған бәрі шошып кетті. Мен бересі үлкен сұрайды деп атады ғой. Бересі сұрайды деп атады ғой. Бірақ та мен айттым, мен ауылды өскенмін дедім. Ауылымды сағындым. Мінекей бүкіл өмірім бәрі спортқа бердім. Енді шіркін ауылға барсам, жерді өзіміздің талай шетелде болдым дедім, бірақ бәрібір өзіміздің елге, жерге жетпейді шәсе дедім. Шіркін өзіміздің өнеріміз, әніміз, тұрмысымыз өзімізге ғана ұнайды ғой, бабаларымызға қалған мирас барлығы. Сондықтан да мен бізді сұрайын сізден дедім, онда дедім, айып етпесеңіз дедім, маған бір кесе қымыз болса дедім. Алар деп бүкіл жанында тұрғандардың бәрі, мен айттым, мен ауылды өскенмін дедім, жақсы көремін дедім. Енді қымыз жетеді ғой жерде, бүкіл Қазақстанның бәрі сонда ғой. Маған шәсе керегі жоқ осы ниетіңізден басқа. Мен халықпен біргемін ғой дедім. Ақтық сайысыңыздың өзі мына болгар палуаны, жаңа Христоппен болатын алдында сіз ұйықтап қалыпсыз. Иә, ол соның өзі бір не болған екен. Ол неге дейсіз ғой? Таңертең өлшендікте 2 сағат уақытымыз бар ғой. Марқұм Шәбел екеуміз жатқан бөлмеміз баскетболистердің бөлмесі. Мына ненің өзі 3 метр. Төсегіміз. Мен оның бір жарым немерем, мен жерде жарысында келмеймін. Өзім салмақ болған адаммын 10 килограмм. Содан жаңағы мен келдім жатқанмын, арасында кіріп көрпені. Бірақ та бір сағат жатқан деген біз бәріміз енді жинайды ғой, ал тұрыңдар деп. Сөйтіп мен көрінбеймін жаңа. Соны мен іздейді, мен тек бір жарты сағат сондай бір қатты ұйықтап қалыппын да, соншалықты ұйықтап қалыппын. Соны мен іздеп іздеп бір уақытта бас бапкеріміз осы Сапонов деген болған өзі. Геннадий Андреевич. Сол бір уақытта, ой мынау қайда кетті, ойбайлап бәрі. Мынау енді егер мен барамасам бітті ғой, бүкіл онда жеңіліс береді маған. Содан жаңағы төсекке отыра бергенде мен астында, ой мынау мұнда жатыр екен ғой деп мені жаңағы Сапонов. Содан мен айттым, мен білмей қалдым деп. Содан ұйықтап кеткенім соншалықты. Сөйтіп жаңа мен барғанша автобустың ішінде жаттығу жасап, мен неге кірсем жаңағы спорт кешеніне, мен шақырып жатыр екенмін. Сөйтіп 7-де 1 есебімен жеңдім мен. 80-ші жылғы Мәскеу олимпиадасының алтыны әрине сол кезде Кеңес империясының тұсында мынау есесіге тап еңсесі түсіп жүрген бүкіл қазақ халқының рухын көтергені белгілі. Сол Мәскеу олимпиада чемпион деген, қазақтан шыққан тұңғыш олимпиада чемпион деген атақты алып жүр, сіздің иығыңызға қандай салмақ салды жалпы? Енді қандай жауапкершілік жүктеді? Әрине, ол жастық шақтың бір үлкен маған артқан бүкіл халқымыздың жауапкершілігі ғой енді ол. Әр нәрсе өз уағымен келеді, ол жастық шақта өтеді де кетеді. Сондықтан да спортпен айналысқаннан кейін барыңды сал деп айтып отырамын барлығына да. Ал біздің қазір жастар көбінесе жаңағы чемпионды болғысы келеді, пайда болғысы келеді. Алла тағала оның бәрін бере бермейді ғой енді. Мен қазір жастарға айтамын, Алла тағала бәрі өзі келтіртеді, өзі береді. Мінекей маған қазір ел бастан бастап бүкіл халқым алақаны салып жүр ғой. Қайда барайын, Қазақстанның қай түкпіріне барайын, Алла тағала енді бәрі бақты беріп жатыр ғой. Бұдан артық бақ жоқ. Мысалы мен сөйтіп ойлаймын, қазір біздің кемелденген шағымыз жаңағы бүкіл халықтың тануының бәрі, осы бәрі мен сияқты болсам деген жастардың арманы, оның бәрі мен айтамын, жігіттер ау, мен бір жапырақ болып сондай атаққа жеттім ғой, сендер қазір қараш егеменді ел, тәуелсіз мемлекет, бәрі жаппай жасалды деп жатыр, таудай таудайсыңдар, сендер неге чемпион болмайсыңдар сендер, ә? Барлығы беріліп жатыр ғой, Құдайға тәуе демейсіздер ғой, осыны біздің бабаларымыз аңсаған арман еді ғой, сол арманға қазір жеттік қой мен. 90-шы жылдары енді сіз мынау спорт саласынан ауыл шаруашылығына бір ден қоя бастапсыз жалпы. Бұндағы мақсат не болды жалпы? Осы немен кәсіппен, жеке кәсіппен айналысудағы мақсат қандай болды? Жүрегім ауырды менің 93-шы жылдар. Жаңағы мынау Балқаш ауданында
Әмір Құлмақан деген баяғы советті бірге оқығанбыз еді. Өзі палуан. Сол әкім болды. Сол әкім болған кезде де сол кезде мен шақыртты бір күн, мына атаң ауылына келсеші, мына жаққа Тазауаға. Аң ауылы жүрегімді қарат, жақсы болады деп. Содан барып бір 150-ді ешкі алып, 150-ді ешкі алып. Жаңа жер алдым, 1000 гектардай. Соны жаңағы күнді сүтін іштім. Қырқ ауылы бар, өмірімді ат көрмеген ғой мен енді аң кәсібім. Соның жаңағы жерде бірге болып, бір 3 айдай қайтып келсем, жүрегімді қарасып, жүрегім жазылып кетті. Мінекей содан бастап мен айттым, мен онда осымен айланыса берейін. Олар айтқанда мен ойнап керек етіп, ешкіні бай деп жаңағы. Енді ол 500 ешкі болып кетті. Содан жаңағы қой ірі қараға ауыс деп. Содан мен жаңағы жерді үлкейтіп тағы да алдық. Соған жаңағы бір 30 шақты ірі қара алдым, сиырды. Жаңағы ол жақта Сантагер деген Америкадан қалған бір тұқым бар. Етті бақытта. Соны алдым. Одан кейін 100 жыл қалдым. Сөйтіп соған айланысып кеттім. Соған жаңағы қызға сол менің мамандығым сол болып кетті. Бірақ мынау болатын құрама команданы қалмайым. Ылғи келемін де оларға жаңағы етімді, қымызымды, кейін түйе ұстадым, шұбатымды алып келіп отыратын болдым. Баяғыда күресшігінде ойлайтын. Біз тауда боламыз ғой. Сол кезде сборда болған кезде біреулер бізге жаңағы қымыз, шұбат ет әкеліп тұратын. Бұл кімдер деп. Сөйтсем өз басыма келді ғой. Өз басыма келді. Содан мен ләззат аламын да жаңағы. Балалармен бірге боламын, жанында жүремін. Былай көресіңдер, былай көресіңдер. Көмегіңіз тиіп жатыр ғой енді. Менің көмегім. Жаңа көрдіңіз ба? Жаңа сөйтіп Алла тағала мен осындай қол түсіп кеткен жоқсыз. Иә. Жоқ, әлі де қолым жоқ. Әлі де қолым жоқ. Енді мынау сіз сол бір ауылға, бір ауылдың шаруашылығымен бірге оның бір әлеуметтік жағдайында өзіңіздің мойныңа алыпсыз. Ауыл сізді қалай қарсы алды жалпы алғашқы кезде? Енді әрине ауыл өзіміздің үйренген ауыл ғой енді. Қай ауылға барсақ та күтіп алады ғой, күтіп алады, ақылдасады да. 2006 жылы ана кім осында облыс әкімі кім болып тұрды ол кезде Үмбетов. Сол Үмбетов бірге айтады, біз жолдаспыз ғой енді, бірге өстік замандаспыз бәріміз. Содан ғана кішкентай немересіне мен өкіл әке болдым. Қазақта ырымы ғой енді. Сөйтіп бірімізбен бірі спортты жақсы көреді ғой, Үмбетов деген әлі күнге дейін футбол ойнайды. Содан бір күн айтты, жәке, сен ана жақта неғын көр, мына Жамбыл ауданында Мыңбаев деген ауыл, бұрынғы опный хозяйство, соны біз саған берсек кетеді, алып кете аласың ба деп. Ойбай, алып кете алмай жүрдім. Жоқ, сен алып кетесің дейді. Сен анада олимпиада чемпионы болған адам, басқа берейік десек, соны білмей тұрмыз. Сол осы 30 мың гектар жері мен сол ауылды сен көтерші, ылғи оқымыстылардың жері, сен соны алып кетесің. Біз саған сенеміз деді. Жарайды дедім. Міне, содан кейін алғаннан кейін өзіме алдым да ары қарай 3 жыл 150 адам айлық алмаған, соның бәрін төледім, спорт кешенін салып бердім. Газ тарттым бірінші. Газ тартып ауылда енді ең аналардың қуанғаны сол болды. Әйел азаматтарының бірінші газ. Сол кезде 2500 халық болған, қазір 6000-дай халық бар енді. Көрдіңіздер ғой. Содан кейін барып балабақша соғып бердім 100 балаға. Одан кейін қол жетімдік пәтер салып бердім 3 этажды. 3 қабатты ғой енді. Қазір тұрып жатыр бәрі. Рахметін айтып, қаншама жағы малшыларды сол жерден алдым. Қаншама жа қашарлар дейді ғой бізде енді. Қораларын салып бердім. Соның бәрі шетелден келсе де, қайдан келсе де қазір бәрі де рахметін айтып. Дегенмен енді сізге алғашқы кезде сол ауылда сақтықпен бір үрке қарағанда да болған екен. Ең бірінші барған кезде мені таныстырды ғой 2006 жылы. Мінекей жақсылық осында не болатын болды. Жаңа әкім болатын, әкім емес ол кезде, жаңа директор болады деді. Басшысы болады деді. Содан бір апай отыр екен. Сонымен бір ол кезде күз кезі ғой енді, осы сентябрь октябрь айының кезінде. Соны енді есімде бар. Содан бірақты жаңағы отырдық, мен таныстырды екінші этажда. Қиын кезі ғой, түгі жоқ. Содан жаңағы айтады да, қараға тағы біреу келді ғой, мінекей. Тағы да келеді де, жейсіңдер де қайтып кетіп қаласыңдар деп, түкстемейсіңдер сендер деп. Мен айттым, апай, мен ондай азамат емеспін. Мен халқым үшін, елім үшін жаралғанмын мен. Мен ондайыңызды білмеймін, жеу, ана мынау дегенде.
мен спорттың адамын дедім. Маған осындай тапсырма келді, жет көтеру керек деген. Мен сол үшін өзімнің қаражатым мен бір тиын болса сіздерге саламын. Ой, ондай неңді айтпай әніңді дейді. Бізге талай сөйтіп келіп, осында келген, біз көтереміз деп. Барлығы да бір жыл отырмай кетіп қалады әр қайсысы. Міне, осы 3-4 жылда, 3-4 жыл, 3-4 августта бәрі. Енді сен сөйтесің деп. Жоқ, көресің. Бір жылдан кейін деп, қайда істейсің дедім. Мына астық қоймасында қарауылым дейді. Бір жылдан кейін деп, соны бәрін жөндеп беремін дедім. Содан кейін айтасың маған дедім. Қой ондай деді. Сонымен жаңағы не тамшылап тұрған, мына алдында тамшылап тұрды, екінші отырмыз ғой, екі қабат дейді ғой. Сол үстіне ана су тамшылап тұр алдына. Апа, ана алдыңыздағы не дедім? Иқ қараға, бұл су ғой деді. Міне, бүгіннен бастап дедім, ертеңнен бастап. Мынаны жөндеймін дедім. Отырған жерімізді. Содан кейін барып сіздікке бір жылда деп беремін дедім. Міне, содан кейін жаңағы сондай сөз болды. Мен ауыздың ауылдың ақсақалдары келіп маған батасын берді. Содан мен сол айттым, мен бір айдан кейін осының бәрін төлеп берейін нелеріңізді. Бәрі келісім ғой енді, келісім. Соны бәрі істедім. Содан кейін жаңағы бір жылдан кейін жаңағы несін жасап бердім, астық қоймасын. Іште астыққа толтырдым. Содан кейін бір айтады ғой жаңағы үлкен апамыз. Ой, айналайын, жақсылығы ай етпенді. Артық кетсем дейді де, мен апай түкте қылмайды. Ол қиыншылықты өтпей басымыздан. Үш әсе болмайды, жақсылық болмайды ондай. Қиыншылықтан өткеніміз жақсы, қайда көргеніміз, міне көрдіңіз ғой енді дедім. Бірге көрдік, бірге бәрін де істедік деп. Енді мынау сол мынау спортта бойыңызға сіңген табандылықты мынау кәсіпкерлікте де сол пайдаланып деп ойлайсыз ғой енді жалпы. Сол кездегі көз көмегін тегізді деп ойлайсыз ғой. Әрине, бәрі соған байланысты. Бәрі спорттың берген үлкен нәтижесі оның бәрі. Егер де олай болмағанда уақытында болу әр нәрсенің уақыт айтқан сөзді орындау қолынан келмесе айтпа, қолынан келмейді деп. Екі сөзді болмау ғой. Сіз енді өз шаруаларыңызбен бірге қоғамдық жұмыстарда, мойныңызда қоғамдық жұмыстар да бар. Осының барлығына енді қалай үлгеріп жүрсіз деген бір сауал туады. Енді бәрінде үлгеруіміз керек қой. Ол адам егер де бәрін сараптап, уағында есептеп отырса, барлық жерге үлгеруге болады ғой. Ол адамның өзіне байланысты. Қазір мен мынау Алматы облысының мәслихатының депутаты етіп сайлап қойды. Ал енді бұл деген айына бір жерге баруымыз керек екен, оны қанша аудандарды аралауымыз керек екен, қаншама қолдан келген көмек жасауымыз керек екен, оның барлығы да басымыздан кешіп жатыр. Бірақ қолымыздан келгенше жаңағы қаншама жетім жесірге, қаншама интернаттарға сондай көмектесіп жатырмыз ғой бәрі. Оның бәрі солай болу керек. Мысалы кейбірде айтады, маған таңғалады, бүкіл малың бәрін таратып кететін болдың ғой деп. Алла тағала өзі беріп жатыр ғой. Ауылға ақша салу, сіздің ауылға ақша салуыңыз табыс табудан туған шешім бе? Әлде бір ол бір кішкентайдан келе жатқан бір жас кезіңізден өзіңіз біздің ойыңызда жүрген бір еліме, бір жұртыма көмектессем деген бір перзенттік ойыңыздың жүзеге асуы ма? Сол екінші айтып жатқан сөзіңіз ғой. Ол шынында да біз ол байлық қуу емес бізге. Мен анада бір елбасымен отырғанда да осы ауызасарға шақырды ғой. Сол кезде жаңағы сол кісінің жанына отыратын бір уақыт болды енді. Әңгімеден шығып енді мені сұрап жатыр ғой, анау жаңағы балабақша не болды, ауыл қалай болып жатыр, Алматы облысы қалай болып жатыр, қызылшаларың қалай болып жатыр, Алматы облысы бәрін сұрады, жүгерілеріңіз қалай болып жатыр деп. Мен айттым, аға, биыл дедім, биыл 2016 жыл бізге құт жыл дедім, жауын жауып тұр, төл жағынан жақсы болады дедім, қызылша жағынан көресіз. Одан кейін егер Талдықорғанға келсеңіз дедім, Алматы облысы, сіз танымай қаласыз дедім. Келді ғой, екі айдан кейін келді. Бірақ мен кімге айттым, баталыққа, амандық қапасыла осылай жағдай осылай болды, ана кісі менен ауыл сұрап жатыр, бәрін сұрады, менің де кішкентай ғана ауылымның жағдайын сұрап жатыр. Сондықтан да біз ұятқа қалмайтындай жақсылап жұмыс істейік деп. Келді, екі айдан кейін келді ғой, келгеннен кейін рахмет айтып кетті ғой, мінекей жігіт деді. Қызылшаның жаңағы өмір болмаған 25 жыл болмаған нәрсесін қайтадан кетіріп, жаңағы
ана бер жақта балтық бидер қанша шақырым машина тұрды, өткізе алмай қылшаларын. Мінекей сол табысты өзінен қанша бір жүгері бейіл, қанша бір артық біз болмаған, бәленбай жыл болмаған соның бәрін табыс таптық. Менің арманым да, ойым да жастарға спортты үлгі болып қалдым ба, енді ауыл спортын үлгі болып қалу. Соларға жол бастау менікі, мінекей. Сондықтан да мен қазір күні-түні жүгіріп жүргенім де, күні-түні істеп атқаным да, спортта қалай ауыр болды, өмірде де солай қазіргі мынау ауыл шаруашылығында да. Сондықтан да ауыр жолды маған Алла тағала солай бұйыртқан екен, мен сонымен жүруім керек. Сол қазір мені ауыл спорт болғанмен енді ауыл шаруашылығы жөнінен таниды мені қазір барлығы. Ауылдың, соның ішінде ауыл спортының болашағы қалай деп ойлайсыз? Енді бәріміз ауылдан өстік қой, ауылда спортпен айналыстық. Мен кеше ғана мына Қызылордаға барып келдім. Үлкен бір ағамыздың жарысы болып, күрестен Қазалыға. Сонда Қазалыны көрсем, осында 5 жыл бұрын болған. Қазалыны көрсем, Қазалының ішіне 3 спорт кешенін салып қойды. Бұрында жоқ болады. Енді дейді, сол ана облыстың жаңағы спорт басқармасының төрағасымен сөйлесіп отырмын ғой, мен алып барды. Сонда айтам, бұл Садық ау, мынау тегі Қызылорданың өзінде мына қарашы деп, мұз айдыны салыныпты, жағы бокс сарайы салыныпты, күрес сарайы салыныпты. Мұстафаев па? Е, Мұстафаев, Садық. Бәрін салып қойыпты. Бір жатқан ықшам аудан кәдімгідей. Бәрі бар, түгел. Енді мұз сияқты өмір мұз айдыны болмаған. Мұз айдыны бәрі салып қойыпты. Мінекей Алла тағала, мыңда бір рахмет, мыңда рахмет. Осының мінекей енді қалай біз өспейміз енді? Қандай қуанбаймыз? Әрбір облыс осындай болса, әрине біз қуанамыз. Әңгімеміздің соңында спорт тақырыбына қайтадан оралғым келіп отыр. Сіздің негізгі мына табыстарыңыздың негізгі, сіздің жеңістеріңіздің негізгі себептерінің бірі дейміз ба, сыры дейміз ба, құпиясы дейміз ба, ол мынау өз қарсыласыңызға құрметпен қарау, әрбір қарсыласқа құрметпен қарау екенін мен байқадым. Яғни олар жаңаны бағаламай, енді мен жеңіп шығам ғой деген сияқты бір ойдан аулақ болып, әрбір қарсыласқа бір соңғы қарсыластай бір қараған сияқтысыз. Осыны енді қазіргі балуандарымызға, қазіргі спортшыларға осы бағытта айтар өзіңіздің кеңесіңіз қандай, ақылыңыз қандай? Енді өз қарсыласы ол тек қана кілемде ғана ғой енді. Өмірде дос болу керек қой бәрібір. Ол да бір елдің азаматы. Сондықтан да бірімізге біріміз жақсы қарым қатынаспен жаңағы шумаковтар қазір менің қарсыласым болды ғой да ресейдің. Сонымен де әрі күнге дейін достық ретінде қатысып отырамыз ғой. Жарыста бірге боламыз, әңгімелесеміз, жастық шағымызды айтамыз, өткен өмірімізді айтамыз. Әрине ол спорт болғаннан кейін солай болады, жекпе-жек ол. Ол кілемде ғана, ал өмірде өмір бақи достықпен өтуіміз керек. Жастарымызға айтып отырамыз солай. Құдайға шүкір, осы спорттың арқасында талай жерді көрдік, талай елді көрдік. Қазір салыстырамыз ылғи, ол елдің қандай екен. Бірақ айланып келгенде өз еліме шәс жетпейді ғой. Қандай қазір қараңызшы. Біздің мемлекетіміз соншалықты қазір кемелдеген шағы 2012 жылы 7 алтын алдық қой олимпиадада. Әнекей, қандай табыс, қандай біздің өскендігіміз, қандай елімізді сүйетіндігіміз. Оның барлығы елбасы мен осы халықтың бірлігінің арқасында. Қазақ халқы боз кілемде олжа салған, олимпиаданың алғашқы алтын алып берген Жақсылық Үшкемпіров сияқты ұлын ерекше мақтан тұтады. Бүгін студиямызға келіп, өзіңіздің ойлы да мағыналы әңгімеңізді ортаға салғаныңыз үшін сізге алғысымызды білдіреміз. Алла тағала сізге деніңізге саулық, отыңыздың басын амандық, қызметіңізге абырой берсін деп тілейміз. Рахмет. Құрметті көрермен, осымен бүгінгі хабарымыз өзінің мәресіне жетті. Студиямыздың қадірменді қонағы болған елімізге белгілі спорт қайраткері, Мәскеу олимпиадасының жеңімпазы Жақсылық Үшкемпіров ағамыз. Емен жарқын әңгімеміздің басында келесі кездескенше ағайын.